Чо там қалайсыңдар? Бүгінгі видеода біз One Piece анимесін айтуды жалғастыратын боламыз. Ендеше кеттік. Мугиваралықтар өздерінің пландарын жақсы орындап жатқан кезде Кайдоны жаулап алу үшін оларды екі жаққа қарай бөліп жібереді. Оң жағынан тағы да Кит, ал келесі жағынан Денджиро барады. Мына жақта болса Лоу өзінің әскерлеріне судың астынан Кайдоның аралына қарай аттануға бұйрықтарын береді. Я впервые вижу это. Цитадель Кайдо! Мына жақта болса пиратский киімді киіп алған дозорниларды көрген Усоп оларды бірден ұйықтатып тастайды. Әрмен қарай айтатын болсақ, мугиваралықтардың жартысы бақылап тұрған кезде олардың кемелерін біреу бұзып жібереді. Олардың біреуі қайықтарды сындырып жатқан кезде Луфи ашуланады да қайықтарды сындырмау керектігін айтады. Әрмен қарай бізге Кинемонды көрсетеді. Кинемон қалған мугиваралықтардың әскерлерін жинап алып Кайдоға қарай аттануды айтады. Барлығы да алға кеттік деп мотивацияларын жинап алып Кайдоға қарай бара жатқан кезде мына жақта Кит өзінің күшін қосады да жаңадан киімдерді киіп алады. Бұл жерде жалғыз киімдерді киетін тек Кит қана емес, басқалар да бар. Брук ренжіп қалады, себебі Робин оның киімдерін мақтаған жоқ. Барлықтары киімдерін киіп алады да соғысқа аттанады. Кайдоны жеңу мынандай, екі жағынан қоршау. Луфи болса Китқа ашуланады, себебі олар Лоның пландарын көбірек тыңдамайтындығына. Әрмен қарай Зоро екеулерін көп сөйлей бермей тез арада алдыға қарай жылжиық дейді, ал ол жақта Кайдоның адамдары билеп жатқан болатын. Әр қарай айтатын болсақ, бізге сатқын Кончуроны көрсетеді. Ол ары-бері ойланады да өзінің шынымен де сатқын не сатқын емес екендігіне таңғалып жүреді. Зоро қайтадан жолды таппай адасып қалады. Сол кезде Фрэнкидің кереметтей көлігін көрсетеді. Ал оған ең бірінші Чопперді мінгізіп алады. Мы прибыли! Командир Чоппер! Мы можем безопасно добраться туда. Чайники, ты такой классный! Луфи Джимбейден қалған мугивараларды сұраған кезде Зоро оны тоқтатуға тырысады. Ой бұйау, ал мына жақта Усоптың өз кайфы өзінде. Мне жаль, что у тебя нет навыков стрельбы. Смирись с этим. Фрэнки өзінің көлігіне Робинді шақырған еді, ал оған Брук отырып алады. Чоппер болса Фрэнкидің машинасына таңғалады. Луфи мен Джимбей болса Кайдоға жаяу барады. Петян болса мугивараларға қатты қосылғысы келеді, бірақ та қосыла алмайтындығын түсінеді. Это так грустно, Петян! Кайдо өзінің әскерлеріне менің қызым жоғалып кетті. Менің қызымды кім бірінші алдыма алып келетін болса, оның дәрежесін көтеремін деп айтады. Кит болса өзінің артына қарамай Кайдомен чайқасамын деп қояды. Ал мына жақта біреулер Зороға ет береді. Всякая еда, безусловно, вкусная, но весь аппетит портится, когда вижу ваши лица. Ты сказал, так здорово, ты хочешь подраться? Зоро болса оны итеріп жібереді. Әрмен қарай бізге Вано тұрғындарының қаншалықты кедей болып жатқандығын қайтадан көрсетеді. Мына жақта болса біздің жынды Луфи Вано тұрғындарының маңдай терімен жинаған сорпасын ішіп қояды. Дама ничего не ест! Луфи қатты ашуланады да алдындағы тұрған адамдардың барлығын жайпап тастайды. Зоро алыстан бұны көріп қояды да көмекке келеді. Сөйтіп өзінің Энма тактикасын қолданады. Ты поднял шум, Луфи. Кто бы говорил? Мыналар менің ішіп жатқан сорпамның быт-шытын шығарды ғой. Такой вкусный! Где их лица, которые я должен разрезать? Зоро мен Луфи көп сөйлесіп қойғаннан кейін іске көшу керектігін түсінеді де адамдардың барлығын оп-оңай жайпап жеңіп тастайды. Квинсан, мне нужно сказать тебе нечто важное. Квиннің осылай отырғанын Луфи көреді де барынша шайқасуға тырысады. Кит те қарап қалмайды. Кайдоға бару жолында алдына шыққан әскерлердің барлығын да қырып тастайды. Квин телефон арқылы барлық ақпараттарды да жеткізіп отырады. Содан кейін мына мугиваралықтар біздің барлық әскерлерімізді қырып жатыр. Енді не істейміз деп жатқан кезде Квин барлық адамдарға кімде-кім мугивараларды жеңсе дәрежесін көтереді. Летающая шестерка, да? Әрмен қарай китаец өзінің адамдарымен сөйлесіп жатқан кезде біз Кайдоның аспаннан қалай түскендігін көрдік деп айтып жатады. Ему удалось избежать смерти. Этот старик Белоус.
Кинг Кайдоның ең сенімді адамдарының бірімен шайқасып жатқан кезде оған біреу садақ атады, ал Луфи оны құтқарып қалады. Зоро әдемілеп адамдардың барлығын қырып келеді, ал Мугивараларға көмекке 2 адамды қалдырып кетеді. Кит пен Луфи қайтадан ерегісіп қалады, себебі екеуі де бір-бірін герой санайды. Мугиваралықтар осылай бір-бірімен сөйлесіп тұрған кезде китаец өзінің күшін Мугивараларға қарсы қолданады. Әрмен қарай Анигашима островында Биг Мам өзінің әскерлерін сымела күтіп отырады. Әрмен қарай Кинемон өзінің әскерлерін жинай алмай әлек. Одан кейін біз оң жақпен барамыз, ал қалғандары ортасымен. Денджуролар болса сол жағымен барады деп айтады. Нас вызвал Кайдо сама, и мы очень спешим. Пропустите нас. Проходите! Спасибо. Не хотите немного повеселиться со мной? Ни за что! Осы сөзі үшін жазаларын береді. Санджи Кинемонға біз шынымен де үлгере аламыз ба, қақпа жабылып қалмайды ма деп уайымдап жатады. Чоппер Биг Мамның түрін көріп қорқып кетеді. Шынымды айтайын, мынаның түрін көріп мен де қорқып кеттім. Әрмен қарай Биг Мамның әскерлері Кайдоның островына қарай кіріп жатқандығына қуанады. Пятиня болса өзінің қарындасын алып кетіп бара жатыр. Тебе на самом деле весело, верно, Аренсу? Мне плевать на глупое отродье Кайдо. Мугивара Луфиға тағы да Кайдоның адамдары шабуыл жасаған кезде оларды волямен ұйықтатып тастайды. Чоппер өз-өзіне күш алады да, енді мен ешкімнен де қорықпаймын деп тақала қалады. Сол кезде Биг Мам есін жинайды да, мына енотты бір жерден көрген сияқтымын деп Мугивараның адамы екендігін көреді де артынан қуады. Кайдо болса Мамоноскенің әлі де тірі екендігіне таң қалады. Оричи да ашуланады, себебі Канжуро ешқандай тапсырманы да толықтай орындай алған жоқ. Кайдо Мугиваралықтардың қалай атака жасап жатқандығын көріп таң қалып қалады. Әрмен қарай Оричиға бір сусын береді. Қорықпа, бұны ішсең сен өліп қалмайсың дейді. Кайдо өзінің адамдарына тапсырманы толықтай орындауларын бұйырады. Әрмен қарай Кайдоның адамдары Зороның алдынан күтіп алады да, біздің капитан сенің капитаныңа қарай еш нәрсе де жасай алмайды деген кезде Зороның жауабы да бар болады. Это не интересует. Королем пиратов станет наш капитан. Әрмен қарай екі жақта шайқасуға аттанады. Если починишься, это облегчит тебе жизнь. Зоро алдына шыққан майдапашақтарының барлығын оп-оңай жеңіп тастайды. Зоро шайқасып жатқан кезде мына жақта біздің Мугивара Луфи да Петянға көмектесу үшін көмекке келеді. Луфи бір жері қиналып қарсыластарымен шайқасып жатқан кезде мына жақта Петянның ағасына деген махаббаты ашылып кетеді. Мне больно, Аренсу. Я такая бедняжка. Брат, сама. Мынаның жылаған себебі бұл Накамамушиді 20 жылдан астам бойы көрмеген. Әрмен қарай Марко Биг Мамның кемесіне қарай атака жасап жатқандығын естіген Кайдо Биг Мамды тез арада шақыруын бұйырады. Әрмен қарай Кайдо халықтың көзіне көрінеді. Добавлю интересную историю казни этого скучного сопляка. Кайдо айтады, мен мына майдапашақ Мугиваралықтардың барлығының көзін құртамын дейді. Әрмен қарай бізге Луфиді көрсеткеннен кейін Оденнің өлгенін қайтадан көрсетеді. Бір қыз кітапты тауып алады да, одан кейін Оден болмағаннан кейін Белауыз жайлы ақпараттарды іздестіре бастайды. Ақпараттарды іздестіріп жатқан қыз кейінірек өзінің бет-пердесін шешеді. Позволю сражаться вместе с вами. Ямато Луфимен кездеседі де екеуі Эйш жайлы әңгімелерін талқылай бастайды. Әрмен қарай бізге Трафальгар Лоны көрсетеді. Оның командаластары толықтай Трафальгар Лоның планына дайын болу керектігін айтады. Канжуро өзінің әскерлерін толықтай соғысуға дайындайды және де Изомен кездеседі. Он изо всех сил пытался сбежать. Әрмен қарай Канжуро Мамоноскемен кездескендігін айтады. Мамоноске Канжуроға шабуыл жасаған кезде Канжуро ашуланғаннан ол да Мамоноскеге шабуыл жасағандығын айтады. Как ты мог так поступить с маленьким? Луфи мен Ямато Мамоноскені құтқарудың жолын қарастырып жатады. Кайдо болса Мамоноскені ұстап алады да оны жібермей қояды. Әрмен қарай Конжуро шайқасып жатқан кезде оның қылышы аспанға қарай ұшып кетеді де қылышынан айырылып қалады. Сол кезде Оденді есіне алып жылай бастайды. Нравится? Что ты наив? Мына жақта болса Кайдо Оричиді ұрып тастаған. Себебі Кайдоның ешқандай тапсырмасын толығымен аяқтаған жоқ.
Мына жақта Кайдоның адамдары өте бақытты. Конжуро болса шайқас кезінде жеңілген. Әрмен қарай Кинемон Кайдоға қарай соғысуға аттанады. Отомстить за покойного господина, чтобы спасти Мамоноски-сама. Мы стремимся снести голову Кайдо. Кайдо Мамоноскені ұстап алған. Содан кейін ол кішкентай баланы қинай бастайды. Егерде өзіңнің толықтай есіміңді маған айтатын болсаң, мен сені жіберемін деп айтады Кайдо. Кайдо-сама такой добрый! Придумай забавное имя! Ямато мен Луфи жүгіріп бара жатқан кезде Луфи өте баяу жүгіргеннен кейін Ямато оны өзіне қарай алып алады да екеуі мыңмен ұшады. Әрмен қарай бізге Изо мен Кингтің шайқасып жатқандығын көреді. Кинемон Кайдоға қарай атака жасап жатқан кезде Кайдоның есіне қайтадан сол баяғы Оден елестеп кетеді. Тура 20 жыл бұрын Оден Кайдоға қарай шырам қалдырған. Дәл сол Оденнің шырам қалдырғаны секілді Кинемонның да атака жасағандығын бізге көрсеткен болатын. Накамамуши өзара шайқасуға аттанады. Ну давай же! Минги де өзінің қасындағы адамдармен бірге фруктсын қолданады да ағарыстанға айналып кетеді. Накамамуши мен екі король да шайқасқа аттанады. Кинг пен Квин сөйлесіп тұрған кезде артынан Шинобу Мамоноскені құтқарудың жолын қарастыруда. Ямато мен Петиян бір-бірімен шайқасуларын бастап кетеді. Ал мына жақта Санджи Кинг пен Луфи Кинг пен Санджидің шайқасып жатқандығын өз көзімен көреді де Яматоға тез арада Мамоноскені құтқаруды бұйырады. Биг Мам өзінің есін жинайды да менің баяғы тортымды бүлдірген сен Мугивара Луфи деп шабуыл жасайды. Могучая нация! Убить меня хочешь? Фрэнки бізге өзінің кереметтей темір сауыттарын көрсетеді де алдынан көптеген Кайдоның адамдары күтіп алады да Мугивара Луфи қызықтың барлығы енді басталатындығын түсінеді. Мугивара Луфи наградасы 1,5 миллиард. Ророноа Зоро Луфидің оң қолы наградасы 2 миллиард 300 миллион белли. Бок Усоп наградасы 200 миллион белли. Мугиваралардың дәрігері Чоппер наградасы 200 белли. Әрмен қарай Биг Мам Марконы таниды да Белаустың оң қолы екендігін түсініп, онымен шайқасуға кірісіп кетеді. Это и правда он. Марковканың жылаған себебі Педродан айырылған шығармын, енді Маркодан ешқашанда айырылмаймын деп кетеді. Кайдо болса Кинемонмен шайқасын әлі де аяқтаған жоқ. Екі жақтың кім жеңетіндігі белгісіз. Зарез пламени! Воодушевляет. Квин мына пуля арқылы барлығында тексеріп отыр. Мугивара Луфи мен Санджи жүгіріп келе жатқан кезде оның алдынан әскерлер күтіп алады. Луфи мен Санджи төбелестерін бастап кетеді. Дәл сол кезде алдынан бір адам шығады және де оның қолы Горилла. Дәл осылай екеуі шайқасып жатқан кезде олардың артынан Джимби келеді де мына майдапашақтардың барлығының көзін құртады. Луфи Джимбиді күтіп алады. Содан кейін Санджи мен Луфи ерегісе бастайды. Сен болмағаныңда мен оны 3 секундта талдыратын едім. Всего 3 секунды, если я помогу. Почему ты не можешь подождать? Джимбиге тағы да атака жасайды, бірақ та оны сымела шашып тастайды. Қала тұрғындары болса, бізде Мугивара Луфи мен Красная Нага бар. Біз олардың арқасында бақытты боламыз дейді. Шинобу Мамоноскені құтқаруға келген кезде оған қастандық жасалады да мен бәрібір де сені осы жерден алып кетемін деп айтады. Жизнь господина важнее твоей. Және де Мамоноске осының барлығына қарап тұрған кезде есіне баяғы кездері түсіп кетеді де мен бәрібір де Ваноны құтқаруым керек дейді. Китаец бар күшін салып дәрі-дәрмек жасап жатқан кезде мына жақта жынды Квин билеп жатады. Бұл да әйтеуір билеуден шаршамайды екен, қарны қомпайып алып. Возбуждающе! Кайдо Зоядағы екі корольдармен шайқасады да олардың барлығын оп-оңай жеңеді.
Әрмен қарай бізге Яматоны көрсетеді. Оның әкесі жауыз болса да, ол бәрібір де Оденді қатты сыйлайтындығын айтады. Және де Ваноның басшысы Кайдо емес Мамоноске болуы керек дейді. Және де Ямато Мамоноскені құтқару барысында көптеген ауырсыну соққылардың барлығын өзі қабылдаған. Яматоға оқ атқан кезде оның барлығында оп-оңай атып түсіреді. Ямато осылай сөйлесіп тұрғаннан кейін бізге мына көк шашты Петянды көрсетеді. Ол әйтеуір дегенде Луфимен кездеседі. Ал Луфидің арманы король пиратов атану. Марко мен Бигмам бір-бірімен шайқасып жатқан кезде Бигмамның әлсіз тұсын көбіне Марко білетіндігі айтылады. Әрмен қарай Бигмам Марконы әйтеуір дегенде ұстап алады да министрға оны атуды бұйырады. Осылай жүрген кезде китаец пен Зоро бір-бірін көріп қалады да шайқасуға кірісіп кетеді. Я бы сейчас мог помогать алым ножнам. Квин Зоро мен китаецтің шайқасып жатқандығын көреді де қолына кітапты алған кезде Зороның суретін және де Санджиді байқайды. Бұл Санджи 26 алтының мүшесі екендігін біледі. Ульти болса сендердің капитандарың бір былжырақ екен деген кезде Усоптың да жауабы бар. Он от вашего Кайдо только мокрое место и оставит. Вам кранты. Осы сөзден кейін Усоп мыңмен ұшады да Нами оған бекер айттың деп оның артынан ульти мен дракондар қуады. Дракон деп ғой, динозавр. Бруктың иығын тістеп алғаннан кейін Бруктың үсті қатты мұздап кетеді. Чоппер оны медицинамен емдегісі келген кезде бұның барлығы да у екендігі айтылады. Ты точно возьмешь свои слова назад. Нами ультимен кездесіп қалады да Усоптың барлық айтқан сөздері үшін кешірім сұрайды. Әрмен қарай Бигмам пайда болады да ол Китпен шайқаспақшы болады. Кит өзінің фруктысын барынша қосады да оның алдынан 6-шы баласы шығып, екеуі шайқастарын бастайды, бірақ та бұл шайқастары ұзаққа созылмайды. Как думаешь, этого хватит, киллер? Чем больше, тем лучше. Екі король болса, екі жақтан Кайдоға қарай атака жасайды, бірақ та ол атакалары сәтсіз аяқталады. Кайдо барлығына да айтады, мен сендерді және де барлықтарыңды дәл бүгін Ванода өлтіретін боламын, қош болыңдар деген кезде Кинемон, кері шегінбейміз, дәл бүгін біз Кайдоны өлтіреміз деп айтады. Марко алдынан көптеген майда пашақтардың тұрғандығын көреді де Зороға сен олардың барлықтарын жеңе аласың ба деп айтады. Чоппер және де көптеген адамдар майда пашақтардың барлығын жеңіп жатқан кезде Зоро, сендер бара беріңдер, мен бұлармен өзім шайқасамын дейді. Похоже, у тебя талант делать ставку на победную лошадь. Луфи мен Джимби мыңмен ұшып бара жатқаннан кейін алдынан тағы да майда пашақтар шығады да олардың барлығын волямен өлтіріп тастайды. Әрмен қарай бізге шайқасып жатқан Яматоны көрсетеді. Ол Эйспен кездеседі де оған әңгімесін айта бастайды. Және де ол сонда да өзінің ата-анасын уайымдайтындығын айтады. Ты не можешь выбирать своих родителей, Ямато! Эйс та Яматоға өзінің историясын айтып береді. Мен өзімнің туған әкем туралы Гарптан сұраған едім, бірақ та Гарп сен өскеннен кейін ғана өзіңнің әкең туралы барлық ақпараттарды білетіндігін айтады. Тяжелые. Почему ты надел на меня наручники? Ты думаешь о ненужных вещах? Сними их. Ямато да өзінің толықтай историясын Эйсқа айтып бергеннен кейін міне менің Ванода мәңгілік қалуымның себебі осы Кайдо дейді. Ямато да уақыт өте келе Кайдоның жаман екендігін түсінеді де статуясына қарай шабуыл жасайды. Теперь я очнулся. Я хочу плыть в море, в приключения, как Один. Я хочу жить свободно. Ямато осылай күнде жаттығып жүргеннен кейін Эйс оны мақтайды. Әрмен қарай, егер де саған кімде-кім тиісетін болса, мен де қарап қалмаймын деп айтады. Екеуі осылай сөйлесіп отырғаннан кейін Ямато Эйстан әлемде не болып жатыр, қандай мықты пираттар бар, дозорнилардың күші қаншалықты мықты, мен ойламаған менен де мықты пираттар бар ма деп сұрайды. Ал Эйс болса өзінің бауыры Мугивара Луфи жайлы айтып береді. Мамоноске мен Шинобу Кайдоның қызы екендігін түсінеді. Екі жақта бір-бірлерінің историясын айтып болғаннан кейін король пиратов Мугивара Луфи жайлы толықтай информацияның барлығын Яматоға айтады. Содан кейін Луфи Бигмам мен Кайдоның алдынан қарай өтіп бара жатқан кезде Кинемонды байқайды. Стыдно встречаться лицом к лицу с Оданом сама загробной жизни. Кинемон осылай қатты қиналып тұрады да Мугивара Луфиға Ваноны құтқара алатын жалғыз адам сенсің деп оған бүкіл жақсылықтардың барлығын тілейді. Одан кейін бізге ең мықты рисовкалар, шайқастар туралы кішігірім көрсетеді. Огненный пистолет!
Не могу поверить, что тебя сбили с ног. Меня зовут Монки Ди Луфи. Я тот, кто станет королем пиратов. Луфи Биг Мам мен Кайдоға қарсы шайқасып жатқан кезде баяғы мықтылар Рокс, Рочер, Пелаус және де Одендарды бізге көрсетеді. Мугивара Луфи есін жинап Кайдоға қарсы шайқасады да одан кейін оған көмекке Зоро да келіп қосылады. Луфи Кайдомен шайқасып жатқаннан кейін оған да Биг Мам қосылады да Зоро дер кезінде мына бұлтты өлтіріп үлгереді. И на секунду не теряй бдительности, Луфи! Тут двое Йонко! Біз Санджиді тағы да серьезный болама десек, ол алдындағы қызға қарап ғашық болып қалады. Сейчас же! Или же нет! Я сдам! Черная Мария болса Санджиді пайдаланып, оның басын айналдырады. Где находятся твои друзья? Санджи Черная Марияның жаман адам екендігін түсініп қашып бара жатқан кезде оны торумен қоршап алады. Санджи да құр қарап тұрмай өзінің Айдзава техникасын қолданып кетіп қалады. Екеуі бір-бірімен қайтадан кездесіп қалады да Санджи Черная Марияға не айтарын білмей қалады. Тормыз. Черная Мария Санджидан Ника Робинді сұрайды. Мугивара Луфи ешкімнің айтқанын тыңдамай Кайдомен жалғыз өзі шайқасып жатқанына Трафальгар Ло ашуланады. Одан кейін телепортация жасап Кайдоны жеңуге көмектеседі. Да мне-то плевать, кто из вас отбросов кому подчиняется. Сам заткнись, отброс! Ты кого назвал отброс? Үшеуі бір-бірімен ұрсып жатқан кезде егерде кімде-кім Биг Мамның соққысынан бірінші қашып кететін болса, сол ең мықты адам деп өздерінің арасында жарыс ұйымдастырады. Чем вообще занимаетесь? Киллер жолымнан бұлай тұр. Мен қазір мына Кайдо дейтін бәлеге қалай атака жасау керектігін саған көрсетемін. Зоро осылай мотивация жинайды да өзінің 3 қылыш әдісін қолданып Кайдоға қарсы шабуыл жасайды. Әрмен қарай үшеуі Трафальгар Ло, Мугивара Луфи, Кит барлығы да шакал етеді де Кайдоға қарсы соғысуға дайындалады. Скажите мне, насколько силен каждый из вас, чтобы стать королем пиратов. Луфи Кайдоның осы сөзіне ашуланады да маймыл атакасын жасайды. Кит ең бірінші бастап өзінің магнит темірлерін қолданады да Кайдоға қарсы атака жасап жатқан кезде Трафальгар Ло оған көмектеседі. Трафальгар Ло Китқа әлі де дайындалу керектігін айтады. Чё сказал? Луфи болмай кеткеннен кейін қасына Кит пен Лоны да тартып алады да Кайдоға қарсы альянс құрады. Кайдо барлығына да өте үлкен соққы жасайды да Ло, Кит, Зоро үшеуі бірігіп өздерінің волясы арқылы ең керемет соққыларды Кайдоға қарсы жасаған болатын. Ударный бросок! Барлығы да шайқасып жатқаннан кейін родной күте тұрсаңдаршы, мен де қосыламын деп араға Киллер келеді. Звуковая! Барлық болашақ Йонколар бір-бірімен альянс құрып Кайдоға қарсы атака жасайды да Кайдо оларды ең басына менсінбеген болатын. Зоро да Кайдоға жақсы қасарысады. Хватит меня использовать! Одномечевой стиль! Летящий дракон пламя! Барлығы да әдемілеп шайқасып жатқан кезде Луфи екі Йонкодан да жеп қалады. Екі ең мықты Йонколардың бірі Биг Мам мен Кайдо мына кішкентай майтапашақтардың барлығын қалай жеңеміз деп пландап жатады. Кайдо да Луфидан бір-екі удар жеп, есін жинап алады да арара деп, сендер маған қалай ғана қол тигізуге дәттерің барады деп оларға шабуыл жасайды. Кайдо қайтадан Луфимен шайқасады. Ублюдок, не смей есть нашего капитана! Зоро қатты ашуланады да Кайдоға қарсы өзім-ақ шайқасамын деп дайындалып жатады. Әрмен қарай Биг Мам Кайдоға қарсы қатты ол да ашуланады, себебі мына кіп-кішкентай балдардың барлығынан сен қалай ғана удар жеп жатырсың деп Кайдоның миын ашытады. Мына жақта болса Марко мен Кинг бір-бірімен тышқан мен мысығы ойын ойнап жатқан секілді шайқасады. Әрмен қарай Минги мен Марковка бір-бірімен сөйлесіп жатқан кезде Биг Мамның министрі тұрады да оларды тормен қоршап алады. Кинг болса Марконы таниды да одан ұтылатын секілдімін деп ойға батып кетеді.
Егерде Чоппер дәрі-дәрмектерді соңына шейін таба алмайтын болса, бұлар өмір бақи мұзға айналып кетеді. Ваше тело! Денелері мұзға айналып жатса да еш саспастан олармен шайқасады. Яғни қарсыластарымен әрмен қарай егерде біздің қасымызда Оден болғанда біз барлығында оп-оңай жеңер едік деп айтады. Және де бізге тағы да бір флешбекті көрсетеді. Олар Ваноға келмес бұрын Луфидің ең мықты йонколардың бірі болатындығына сенеді. Зоро, Луфи, Кид, Ло, Киллер барлығы да Кайдоға қарсы шайқасып жатады. Әрмен қарай Марко мен Квин бір-бірімен шайқасқа түседі. Екеуінің арасындағы бойда кім жеңетінін алдағы уақытта көретін боламыз. Журавлиные когти! Марконың осындай ударларын көрген Кинг шок болып қалады да Марко да оны ұйқыға жібереді. Почти айтқан кезде екеуінің наградасы 3 миллиардқа жуық. Чоппер мен оның қасындағы адамдардың барлығы да мұзға айналып жатыр. Мына дәрі-дәрмекті ең бірінші мен ішіп көремін. Егерде іске аспайтын болса, басқа да ингредиенттер қосу керек екендігін сендерге айтатын боламын. Чоппер еш саспастан дәрі-дәрмектердің барлығын өзі ішіп көреді. Әрмен қарай Луфидің қасындағы жалмақты монстрлардың біріне айналып кетеді. Одан кейін Луфидің қасындағы мына көккөмбек шал барлығына да Оденді естеріне түсіреді. Біз Оден бар кезде ең мықты командалардың бірі болғанбыз деп олардың көздеріне еріксіз жас алып келеді. Барлығы да жап-жақсы әңгіме айтып жатқан еді. Одан кейін Чоппер қатты ашуланады да Квинға шапалағын жегізеді. Прошу извинения. Кинемон өзінің әскерлеріне жүріңдер кеттік деп жатқан кезде алдарынан Оденді кездестіреді. Олардың барлығы да оның тірі екен деп ойлап қалады. А вы постарели. Ямато Мамоноскен алып қашып бара жатқан кезде алдынан тағы да бір-екі әскерлер шығады да олармен шайқасуға кірісіп кетеді. Дәл сол кезде Шинобу келіп екеуі әңгімелесіп жатқан кезде Мамоноске драконға айналып кетеді. Неге драконға айналып кеттің десе, менің мугивараларға көмектескім келеді деп айтады. Ямато Мамоноскені өзінің әкесіне құсатады. Әрмен қарай Шинзу Гимилардың балдары бір фруктыны құрастырғандарын бізге көрсетеді. Және де ол фруктыны адам жеген кезде өте қатты күйзеліске түседі. Құдайға шүкір, біздің бұл фруктымыз өте сәтсіз аяқталды деп айтады. Оденге қарай қайтадан оралатын болса, қасындағы сары қыз Кинемон барлығы да Оденді көріп естеріне алады. Баяғы кездерін көргеннен кейін Оден жүріңдер кеттік, барлығымыз да Кайдоға қарсы аттанамыз деп жатады. Кинемон және де оның әскерлері толықтай Оден екендігіне сенімді болады, тек Ашура Доджидан басқалары. Проснись же, Кинемон! Никакой крови! Ясно, что он самозванец. Ашура Доджи бұның Канжуро екендігін түсінеді де оған қарсы атака жасайды. Содан кейін Канжуро жаралы күйінде барлығынан қашып кетеді. Менің ішіме қылыш тыққаны жақсы болды. Мен енді өзімді тез емдей аламын деп айтады. Ком, сопля! Морское господство! Бигман мен Кайдоның екі соққысын Зоро әрең тоқтатып тұрады да, одан кейін қалғандары да Зороға көмектесу үшін оларға қарсы шайқасады. Зоро бұндай қатты ударды тоқтата алмағаннан кейін жерге жатып қалады. Бұны көрген Луфи қатты ашуланады да, екі малдың бір жерін шығарамын деп атака жасайды. Сендер бізді осындай удармен тоқтата аламын деп ойлайсыңдар ма? Одан да өздеріңді ойласаңдаршы деп Кайдо қатты ашуланады. Бигман болса Кайдоға тағы да мына бесеуінен шапалақ жеп қалма деп қарқылдап күледі. Әрмен қарай Оричи отқа өртеніп жатқан кезде өзінің баяғы танысы Фукура Коджиді кездестіріп қалады, және де Кинемонның да әскерлерімен жолығып қалады. Оричи ашуланады да, сендер шынымен де мына Ваноны тоқтата аламын деп ойлайсыңдар ма? Баяғы қалпына қанша жұмыс жасасаңдар да, ол бұрынғы қалпына келмейді деп айтады. Және де Оденнің сөзі, мен бұл Ваноны бәрібірде қорғаймын. Даже спустя много времени придерживайтесь этого чувства, что лелеете в себе. Оденнің осындай керемет кездерін көрсеткеннен кейін Оричи өзінің фруктысын қолданады да Кинемондарға қарсы атака жасайды. Ал Кинемонның адамдары болса Оричимен бетпе-бет кездескендігіне қуанышты. Бұл сәтті олар өте ұзақ күткендігін айтады. Покоритель трех миров! Рагнарёк!
Луфи! Биг Мам Зевс арқылы Китті бұрмалап тастайды әрмен қарай. Зоро да өз қалпына қарай келеді. Содан кейін Биг Мам Китті бір удармен жерге жатқызады да Китті өзінің фруктсын қолданып, оның қолдарын байлап тастайды. Биг Мам Китті оп-оңай жеңетіндігіне сенімді. Оның адамдары болса Кайдоның остров жағын бақылап тұр. Кейінірек бізге Луфидің жерде жатқандығын көрсетеді. Оған Кайдо былай деп айтады: Мугивара Луфи деген сен ба? Сен сондай әлсіз адам екенсің. Қайдағы король пиратов? Сен онда ешқашанда бола алмайсың деп қытығына тиіп жатқан кезде Зоро мына Кайдомен өзім шайқасамын деп кіріседі. Зоро Кайдоға қарсы кереметтей атака жасаған болатын және де оның денесіндегі қанын сыртқа қарай шығарып жібереді. Зоро Кайдоны құлайды деп ойлаған еді, бірақ та артқа қарай бұрылып қараған кезінде оның әлі де құламағандығын көріп таң қалады. Кайдоның денесіне Зоро ауыр шырамды қалдырған екен, бірақ та Зоро королевский волясын қолданбадым деп айтады. Кайдо Зороға қарсы атака жасаған кезде Трафальгар Ло Зороны құтқарамын деп ойлаған еді, бірақ та Кайдо екеуін де шашып тастайды. Кайдо Луфидің жақындарын толықтай жеңіп болғаннан кейін Мугивара Луфи оянады да Кайдоны мен сені қазір толықтай жеңіп тастаймын деп айтады. Я надеру тебе задницу! Любой ценой! Кайдо тез арада мына баланың шаруасын тындырайын деп ол да шайқасуға дайындалып жатады. Мына жақта Биг Мам болса бір түсініксіз затты қолданады да аспанға қарай атады. Сөйтсек Биг Мам жаңадан Зевс атты бұлтты пайда қылады. Мы же поймали ее красовую точку! Кит большая мамочканы оп-оңай жеңе алмайтындығын түсінген секілді. Нами әдемі соққы жасап оны жеңдім деп ойлаған еді, бірақ та Усоп пен Нами қашып бара жатқан кезде олардың артынан динозавр отырып алады да екеуі бұттарына жіберіп қояды. Кит пен Киллер жерде жатқаннан кейін бір-біріне қарайды да большая мамочканы қалай жеңеміз деп план құрып жатқан кезде большая мамочканың да шактарын естиді. Киллер Кит секілді ешқашанда күлуге болмайды екен. Кит пен Киллер бір-бірімен әңгімелесіп болады да алдарынан Хоукинс күтіп алады. Әрмен қарай Кайдо мен Луфи. Кайдоның бұндай ауыр соққысын ешкім де дәмін татып көрмеген екен. Жеке өз ойымды айтатын болсам, мынандай удардан кейін арғы өмірге қарай аттанып кету шансың өте жоғары болатындығы белгілі. Шындығына қарай келген кезде One Piece'тің соңғы серияларындағы анимациясы өте керемет шыққан. Одаға көптеген рахметтерді де айтуымыз қажет, осындай шедеврді шығарғаны үшін. Это бесконтактный бой. Луфи өзіне көп алып қойды ма? Кайдоны құлатқаннан кейін Трафальгар Лоға бұйрық беріп кетеді ғой, қандай план құру керек, не істеу керек дейді де Кайдомен өзім шайқасамын деп айтады. Әрмен қарай бізге ең мықты йонколардың бірі Акагами Шанкстың қызын көрсетеді. Какое прекрасное место. Зрители очень взволнованы. Выглядит ужасно. Луфи ең басында Шанксты танымайды да оған ұрсады. Знал, что в этой деревне такой крутой шериф. Я Шанкс, капитан этого корабля. Если доставите нам неприятности, то заплатите за это. Әрмен қарай Акагами Шанкс Мугивара Луфимен ойын ойнауға көшеді. Егерде мына 3 бокалдың ішінен тиынды табатын болсаң, менің командама қосыласың деп айтады. Луфи оны таба алмайды, ол Шанкстың тілінде. Содан кейін Луфи да Шанкс секілді өзі ойын ұйымдастырмақшы болады. Не приближайся к Шанксу в такой безвкусной одежде. Она вкусная. Әрмен қарай Ута Луфимен ерегісіп болғаннан кейін сахнаға барады да бүкілінің көзінше ән айтатын болады. Кешке таяу Утаны табиғатқа қарап тұрған кезін көрсетеді. Оның да өзінің арманы бар, әнші атану. Әрмен қарай Луфи мен Шанкс жайлы. Как ты доебал! Ута мен Луфи ерегісіп қалады да екеуі ойнауға қарай кетіп қалады. Дәл ойнап жатқан кезінде үлкен монстрды көреді де бұл жерден тайып қалады. Гонка еще не закончена. Екеуі гонканы бітіргеннен кейін Ута Луфиға сен сондай қорқақ екенсің, менен қалып кете жаздадың ғой деп әзілдейді. Так ты тоже убежала. Ута Луфиға мен болашақта әнші боламын, ал сен король пиратов атанамын дейсің. Жарайды, король пиратов болдық дейік. Одан кейін не істейсің дейді. Радовать мир великолепными выступлениями своим
нетерпением. Я создам новую эру. Шанкс пен Луфи кешкі аста әңгімелесіп отқан кезде Луфидің өсіп келе жатқандығын көреді де оның тамағына флагты іледі. Бұл Луфиға ұнайды. Ты все еще ребенок. Әрмен қарай бізге Луфидің наградасын өскенін көрген Шанксты көрсетеді. Болашақта екі жақ шайқасуы мүмкін. Әрмен қарай Ямато Мамоноскенің бөлмесінен бір шарды тауып алады да оны Мамоноскеге апаруды жөн көреді. Әрмен қарай Нами динозаврдың артынан үстінен алдынан ұрады да одан кейін Усоп қатты ашуланады да өзінің рогаткасын алып динозаврға жан жақтан аслеппен атқылайды. Усоп өзінше динозаврды жеңдім деп қуанып кетеді. Одан кейін Усоп пен Намидің алдынан Биг Мам шығады. Құдай сақтап оның алдынан Утама шығып қалады. Давно не виделись. Биг Мам кішкентай қызбен бұрын танысқандығын есіне түсіреді де оларға тиіспеуді жөн санайды және де Ванодағы Акабура ауылына қайтадан қайтқысы келеді. Сол жақта керемет прическалар мен тамақтарды жеген болатын. Әрмен қарай бізге қала тұрғындарына кімдердің тамақ алып келіп жатқандығын халыққа айтып жатыр. Только это далеко отсюда. Все будет в порядке. Чоппер Квинмен шайқасып жатқан кезде Биг Мамның министрі тұрады да Чопперге көптеген оқтарды атқылап тастайды. Я тебя не прощу, Аринсо. Большая мамочка. Нами Биг Маммен дос болғысы келген еді. Нами одан кейін Ультиді шақырады. Ультитян, давай вместе уничтожим большую мамочку. После этой корги я возьмусь за тебя, Аринсо. Ульти қатты ашуланады да Намидің жануарын Усопты барлығына теуіп тастайды. Мына Ультиді ашулы бір бәле екен шындығына қарай келген кезде тып-тыныш жатқан жануарға барып өзі тебеді. Содан кейін кішкентай қыз оны тоқтатуға тырысқан еді. Кішкентай қызды аямай оған шапалақ береді. Утама, держись. Ты только что напала на моего друга. Әрмен қарай Нами қатты ашуланады да Ультиді құлатып тастайды. Себебі бағалегі кішкентай қызға шапалақ бергендігі үшін. Кайдо мен Луфи ұзақ шайқасып жатқаннан кейін король пиратов мен боламын деп Луфи айтады. Екеуі одан кейін бірдей уровеньде шайқасады. Әрмен қарай Ульти Намиді жақтырмаған себебі сенің капитаның король пиратов атанамын деген сөзі маған ұнамай қалған болатын деп айтады. Әрмен қарай Ультиге енді шабуыл жасайын деп жатқан кім десеңіздер Биг Мамның әскері Зевс. Ол Ультиға өте ауыр соққылар жасап оны арғы өмірге аттандырып жібереді. Әрмен қарай Нами бұрышта отқан Зевсті көреді де ол Биг Мамды тастап кеткендігін түсінеді. Мы с тобой отличная команда, да, Гера? Идиоты. Я просто делала то, что велела мама. Кто эта девушка? А, мама, у нас новичок в команде. Биг Мам Зевсқа сен енді маған керек емессің деп айтады. Әрмен қарай Кайдо мен Луфи шайқасып жатқаннан кейін Кайдо ұйықтап қалады да оған ода хабарласып жеңетінін айтады. Кайдо Луфиді толықтай жеңетіндігіне сенімді болып оны қайтадан нокаутқа жібереді. Кайдо Луфиді нокаутқа жібергеннен кейін сен Мугивара Луфи ешқандай да Джойбой емес екендігіне көзім жетті деп айтады. Ты тоже не Джойбой. Похоже на то. Биг Мам мен Зевс сөйлесіп тұрған кезде Биг Мам мына Зевс көп сөйлеп кетті, мұның көзін құртыңдар деп айтады. Клянусь, что больше никогда не покажусь маме на глаза. Зевс Биг Мамнан қашып бара жатқан кезде Намиға айтады: мен бұрын соңды бұндай нәрселерді басынан өткермеген едім. Мен сондай қорқақ адамын, Нами маған көмектесші деп жатқан кезде Зевс өз-өзіне мотивация алады да Биг Мамға қарсы шабуылға аттанбақшы болады. Бірақ та ол шабуылы өте сәтсіз аяқталады. Ұрғашы Зевс мына еркек Зевсті жейін деп жатқан кезде Нами бұны құтқара алады мекен, не болмаса құтқара алмайды мекен. Әрмен қарай Чоппер Кайдоның ең сенімді адамдарының бірі Квинмен шайқасуға аттанады. Шайқас барысында ол қатты ашуланады да Квинді артқа қарай лақтырып түсіреді. Неужели этот вздох облегчения того, кто выиграл битву? Әрмен қарай Ямато Мамоноскенің затын алып кетіп бара жатқан кезде алдынан тағы да Кайдоның әскерлері шығып алады. Әрмен қарай айтатын болсақ, бізге Чоппер мен Цезардың екеуінің арасындағы байланысты көрсетеді. Кейін бір жағдай бола қалса, Чоппер 2 есе, не болмаса 4-5 есеге шейін өсе алатындай қабілет орнатады Цезар Чопперге. Мына жақта болса, Оден мен сары қыз қайтадан
Зорродан шайқаспақшы болады. Бұл негізіне Оден емес Канжуро алдындары айтқан болатынбыз. Сендер білесіңдер ме, мен сендерді бұрын аштықтан сақтап қалған едім, әлде ұмытып қалдыңдар ма деген кезде сары қыздың ішіне тығып алады қылышты. Екеуі осылай қоштасып жатады. Әрмен қарай Квин мен Чоппер шайқасып жатқан кезде Чоппер ұтылғандығы анық. Енді Квин мен Санджи шайқасады. Бұрын Кинемон Мамоноскенің әкесінің қабіріне қарай келеді және де Мамоноске жылағаннан кейін Кинемон Мамоноскеге «Мен сенің әкеңмін, мені әкем деп атасаң болады» деп айтады. Райзо қарқылдап күледі. «Сен оған бәрібір де туған әкең секілді бола алмайсың» деп айтады. Екеуі көп ойланады да енді оны әкесі емес, жай ғана Кинемон деп атайды. Нужно жить, Мамоноске! Әрмен қарай Усоп, Нами және де кішкентай қыз үшеуі Биг Мамнан қашып кетеді. Биг Мамнан қашып кеткендері дұрыс болды. Енді олармен шайқасуға Ло мен Кит кіріседі. Және де Кит пен Ло Биг Мамды оңай жеңетіндігін айтады. Әрмен қарай айтатын болсақ, бізге Робин мен мамасының өткен кездерін көрсетеді. Екеуі де алыптан қашқан болатын. Және Робиннің мамасы да өзі секілді фруктыларды керемет қолданатын адам болған. Мамасы Робинді мақтайды. «Сен панеглифті жақсы оқитын адамдардың бірісің» деп айтады. Осылайша Ника Робин мен мамасының арасындағы оқиғалары бітеді. Әрмен қарай Брук пен Робин қашып бара жатқан кезде Бруктың алдынан баяғы өзінің достары шығады. Ол өзінің баяғы командаластарының қалай ән шырқап бірге көңіл көтергендерін естеріне түсіреді. Ең бақытты кезім осы шығар деп Брук ойланып тұрған кезде оған қастандық жасамақшы болған кезде Брук оларды алдын ала түсінеді, себебі оның достары баяғыдағы өліп қалған. Әрмен қарай Луфи қарны ашқаннан кейін тамақтардың барлығын опырып жеп тастайды. Кит пен Киллер Биг Мамға қарсы атака жасап жабылып жатқан кезде оған Хоукинс шабуыл жасайды. Меня внезапно порезали. Я хочу увидеть, как ты убьешь Кида своими руками. Квин әйтеуір дегенде өзінің ойын жинақтайды да Санджи мен шайқасуға кірісіп кетеді. Санджи тез арада жылдам болғаннан кейін оңай қашып үлгереді. Квин болса Санджиді жылдам болғаннан кейін таба алмай қалады. Марко болса чаттан шығып кеткен. Қасындағылар болса Зороның қашан оянатындығын сұрайды. Әрмен қарай Кинг... Похоже, ему вкололи чудо лекарств. Не дайте ему восстановиться. Менің ойымша Кинг қорқып тұрған секілді. Әрмен қарай Санджи мен Зоро Квин және Кингпен шайқасуға аттанады. Демон